Сондай-ақ облыс әкімі Асхат Шахаров өңірдегі мәдениет саласының қызметкерлерімен кездесті. Жиында шахар басшысы бюджетті үйлестіруді мәдениет саласынан бастайтынын айтып, көпті бір қуантты. Шам басқан архив, ескірген музей, ескерусіз қалған кітапхананың жайын жақсартуды көздеп отыр. Облысқа бөлінген қыруар қаржы мәдениет саласына қалай үлестірілмек? Жиынға қатысқан әріптесім Эльмира Көшекбай тарқатып айтып береді. Жуырда ғана шахарға іссапармен келген ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев мәдениет саласының қызметкерлерін бір қуантты. Жаңа театр ғимаратын салуды тапсырды. Бүгінгі жиында аймақ басшысы Асхат Шахаров мемлекет басшысының тапсырмасын орындау жайына тоқталды. Ал театр ұжымының тағы қандай ұсынысы бар? Өнер ордасының директоры Сайлау Қамиев облыс әкіміне ұсынысын жеткізді. Нақтырақ, биыл театр қоржыны Әбілқайыр хан спектаклімен толықты. Енді дәл осы тарихи қойылымды ел санасында сахналады. Біз бір бюджет бекітілгеннен кейін ары қарай осындай шығармашылықтар жақсы деңгейде орындалса неге көмектеспейміз? Көмектесеміз. Мүмкіндік бар. Осы маңайында жүрмей басқа жақты көрсету керек біз оған. Ол міндетті түрде қайтады. Себебі басқа елдің азаматтары көреді. Қызығушылық елімізге болады. Енді қараптан қарап Қазақстанға келмейді ғой адам. Біз де мысалы бір жерге шығайын десек таңдаймыз ғой. Ана жерге барсам, ана жерге барғанда ананы көргім келеді, мәдениетпен танысқым келеді. Мысалы тарихи жерлер бар, сол сияқты. Олар да бізді көрсе, міндетті түрде ол қарайды, Ақтөбе қаласында осындай бар екен деп. Әрі қарай, биыл ғана ғасырлық мерейтойын тойлаған облыстық архив ғимараты, материалдық техникалық базасы ескірген кітапханалар мен музейлер де назардан тыс қалмады. Аймақ басшысы мәдениет нысандарын жаңарту тапсырмасы алдағы үш жылдықтың жоспарына кіретінін жеткізді. Дегенде ол тек қана театр емес, ол кітапхана мысалы. Кітапхананда ойларымыз бар, артынан айтамын енді. Қазір депутаттармен келісіп. Ол ғимарат бойынша амандық болса, онда келесі жыл. Оның архиві бар. Архивтің де тозығы жетті, былай қарасаң. Ол архив деген ол тарих қой енді. Қаншама құндылықтар, қаншама ана құнды заттар. Соның ішінде соның бәрін біз ұрпаққа аманат етіп табыстау керекпіз ғой енді. Аралап шықтық, көрдік, приоритет қойдық. Осы үш жылдық бюджетке біз енгіздік соның бәрін. Жиын әрі қарай марапаттау рәсімімен жалғасты. Рухани қазына 2023 фестивалінің жеңімпаздары анықталып, оларға төсбелгі табысталды. Мәдениет саласының үздігін алғандардың арасында Шалғай аудандары мен ауыл мәдениетінің дамуына үлес қосып жүрген жандар да бар. Соның бірі Боранбай Еспанов. Ансамбльде қазір 4 мүшеміз бар. Ансамбль қазір 2400 жылдан бастап жұмыс істеп жатыр. Біраз жетістіктерге жеттік осы облыс көлемінде. Байқауларға қатысып, жақсы жетістіктерге жеттік. Облыс әкімінің қолынан үздік мәдениет қызметкері деген марапатты алып жатырмын. Өте қуаныштымын. Барлық әріптестеріме алдағы уақытта да осындай жақсы жетістіктерге жетіп, еңбектері жемісті болсын, отбасылары аман болсын. Мәдениет саласына ұзақ жылдар қызмет етіп, еңбегі еленген жандардың қуанышында шек жоқ. Эльмира Көшекбай, Досжан Жасұлан, Ақтөбе телеарнасы.